Іскерлік бағыт, бизнес бағдар және ұтымды уақыт. Алда өтетін алқалы жиындардың аңдатпасын айтып, келелі кездесулер жайлы хабардар етеміз. Назарларыңызда бизнес афиша. Наурыздың 29-31 аралығында Өзбекстан астанасы Ташкентте World Food Өзбекстан 2017 халықаралық көрмесі өтеді. Онда азық-түлік өндірісіндегі ең үздік өнімдер мен озық технологиялар таныстырылады. Жыл сайын ұйымдастырылатын шараға биылда жүздеген компания өкілдері жиналып, 3 күн бойы көпшілік назарын жаңа жетістіктермен қуантпақ. Сәйкесінше, алыс-жақын шетелдегі кәсіпкерлер үшін бизнесті дамытудың тың тәсілі ұсынылып, келелі келіссөздерге жол ашылады. Наурыздың 30-ына дейін Қостанай облысының кәсіпкерлері үшін шағын және орта бизнеске арналған мемлекеттік бағдарламалардың таныстырылымы өтеді. Атап айтқанда жиындар аймақтың Жетіқара, Қарасу, Сарыкөл және Қарабалық аудандарында ұйымдастырылады деп көзделіп отыр. Игі бастамаға даму қорының жергілікті өкілдігі ұйытқы болған. Басқосу барысында бизнестің жол картасы 2020, нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту, шағын және орта бизнес субъектілерін аймақтық деңгейде қаржыландыру, сондай-ақ қос қолдау атты мемлекеттік бағдарламалардың қыр-сыры кеңінен түсіндіріледі. Сондай-ақ, 6 сәуір күні Қырғыз Республикасының астанасы Бішкекте халықаралық гранд форум өтеді. Шарада бизнеске арналған инновациялық технологиялардың, дата орталықтардың жаңа үлгілері таныстырылады. Және олардың қолдану ерекшеліктері көпшілік назарына ұсынылады. Бұдан бөлек, мекемелер арасындағы әріптестік және мамандар біліктілігіне қатысты маңызды мәселелер тақырып төріне озады. Жалпы форум бағдарламасы қызықты әрі өзекті жаңалықтарға толы. Бұл алдағы күндері өтетін маңызды оқиғалардың аңдатпасы. Әрдайым іскерлік кездесулеріңіз нәтижелі аяқталып, батыл бастамаларыңыз жүйелі жүзеге ассын.